Сәлеметсіңдер ме балалар? Біз бүгін саяхатымызды жемістер маршына арнаймыз. Балалар, мына суретте өздерің көріп отырған жемістерді өздерің атай қойыңдар. Міне осы жемістер туралы бүгін біз жұмбақтар шешеміз, және де ән салып үйренеміз. Әуелі жұмбақтар шешейік. Ұйқасын тауып жұмбақты шешу. Іші толған шәрбат, дәмі қандай әйбат. Үзесің бірден жүзін, оның аты... дәл таптыңдар, жүзім. Дөп-дөңгелек сары, ішінде бар дәні, қызғасын көріп, оның аты... өрік. Дұрыс айтасыңдар. Балалар, жалпы музыкада белгілі бір нотаны не үлесті салмақтап қатты орындау акцент деп аталады. Акцент сөздерде кездеседі. Біз кейбір сөзді леп тығып сөйлейміз. Міне соны акцент деп айтады. Ендігі кезекті балалар әдемі әнге берейік. Апорт деген тәтті алма. Музыкасын жазған композитор Ботбаев болса, сөзін жазған ақын Әлімқұлов. Апорт деген тәтті алма, таттың ба сен бал дәмін. Апорт деген алманың, таттың ба сен бал дәмін. Апорт деген тәтті алма, өседі ол бақтарда. Апорт деген тәтті алма, өседі ол бақтарда. Міне осы әнді қайта-қайта тыңдап, жақсылап үйреніп алайық. Жарай ма, балалар? Сау болыңдар, балалар.